жатқан жүректі ән оятар, оның тәтті оранған мән оятар. Киіз ауық киімің дертін қозғап, жас балаша көңілді жақсы уатар. Армысыз қымбатты көрермен, Жетісу арнасында қазақтың ұлттық өнерін дәріптейтін қазағыны жобасы. Хабарымыздың бүгінгі саны Қазақстанның халық әртісі әнші Дәнеш Рақышевқа арналады. Студияда қонақта Дәнеш Рақышевтің жанында жүрген шәкірті Серікбол Шыныбаев. Студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыздар ма? Қош келдік. Я бәрекелді. Енді Серікбол аға, жоғарыда атап өткендей, бүгінгі хабарымыз Дәнеш Рақышев ағамызға арналады. Енді ол кісінің шығармашылығымен жақсы таныс біздің халық. Бұған дейін де бірнеше хабарымызды арнаған болатынбыз. Енді сол кісінің шығармашылығында арнау өлеңдер бар ма? Ассаламу алейкум, құрметті Жетісу телеарнасы. Және осы жалпы Қазақстан десек те болатын шығар, өйткені Жетісу арнасын Қазақстанда шет мемлекеттерде көріп жатады. Соқтан барымен амандасып қояйық. Негізі Дәнеш аға жайлы біраз сұхбат бер деп шақырғандарыңызға рахмет. Бүгінгі күні Дәнеш ағаны танымайтындар аз да аз шығар деп ойлаймын. Жалпы мына дәстүрлі әнге, дәстүрлі өнерге қатысы бар азаматшалардың ішінде. Өйткені шоқтығы биік халық әртістерінің бірі сол Дәнеш ағамыз, бірегей Дәнеш ағамыз бүгінгі күні. Сонау ақан серінің жаңағы Біржан аталарымыздың әнін жалғастырып келе жатқан, мысалға Әсет ағамыздың, атамыздың қаншама әндерін жарыққа шығарды. Сондықтан да сол кісілерді таныған өнер азаматтарының бәрі, жалпы көрермен тыңдармандар ол кісіде Дәнеш ағанда таниды деген есептемін. Сондықтан да менің енді баяғыда айтушы еді, айта-айта Алтайды жамалап ақартайды деп. Дәнеш аға жайлы айтатыным өзі біраз ауқымды ғана нәрсе. Сон бүгін соның біразына тағы да тоқталайын. Мені Дәнеш аға негізінде сонау ауылдан алып келген. Дәнеш ағаның шәкірттері көп. Соңынан еріп жүріп үйренген шәкірттері, бірге қызметтес болып үйренген шәкірттері. Мысалға Мырзахмет ағаны, Абылай ағаны, Зарықбек ағамызды, Жақсылық Мырқаев ағамызды, оларды айтпай кетсек болмайды. Ол кісілер негізгі шәкірттері сол кісілер. Ал енді ол кісі жалпы шәкірт тәрбиелейін деген ой келген кезде бірінші болып мен алып келген ауылдан. Сондықтан сол бірінші болып мен сол кісінің мектебінде оқыдым. 84-ші жылдан бастап 92-ші жылға дейін. Ол кісі өмірден өтті, 92 соған дейін. Енді сол кезде халық әндері, халық композиторларының әндерін, Дәнеш ағаның өзінің әндерін үйрендік. Оны біраз орындап та жүрдік. Ал енді сіздің сұрағыңызға тікелей жауап ретінде, арнау әндерін бар. Құрдас ма деген, тағы да басқа әндер бірекшеу. Сон кейін, енді елдің арасында көп тарап кеткен еркелеші бикешім деген ән бар. Оны Дәнеш аға өзінің жан-жарына арнаған сияқты. Сол кісінің жаңағы жалпы келбетіне, сол кісінің жүріс-тұрысына арнайы жаңағы ақынға сөз жазғызып, соған кісіге арнаған сияқты еркелеші бикешім деген. Өйткені Райла апамыз ол кісінің жұбайы керемет биші болған. Ұлты ұйғыр, бірақ ұйғыр болғанымен барлық халықтардың бейін билеген. Соған сол бейіне де ғашық болған шығар, кім біледі. Сондықтан еркелеші бикешім деген ән шығарған болатын. Енді арнау ән сол деп ойлайым, сондықтан сол әннен бастап айтып берейін, орындап берейін. Маралдай керілген сүмбіл шәсен иығыңа төгілген қара көзің жүрегіме жүрегіме нұр қойып сәуле шашқан күндей бейне көзіңнен еркелеші
көңіліме күй келсін. Өткізейік думаны мен, шат-шадым алу бикешін. Өткізейік думаны мен, шат-шадым алу бикешін. Маңау сырым еш аруға ашпаған, өзің айтып ақтарудан жасқанам. Келгенімді бір өзіңді, бір өзіңді аушын аңсап, жәйдәрі жан құшағыңды ашмаған. Еркелеше бикешім, көңіліме күй келесін. Өткізейік думаны мен, шат-шадым алу бикешін. Өткізейік думаны мен, шат-шадым алу бикешін. Бәрекелді. Тамашаға. Енді өзіңіз алғашқы шәкірті болдым дедіңіз. Енді осы Дәнеш Рақышов ағамыздың ең алғаш қандай әнін үйренген едіңіз? Есіңізде бар ма? Дәнеш ағаның жалпы сол 30-40-қа жуық өз әндерін үйрендім. Бірақ та деген бір сөз бар. Мен Дәнеш ағаның жанында 84-ші жылдан 92-ші жылға дейін жүрдім. Ән үйрендім, сабақ алдым. Ән үйреніп болғаннан кейін ол кісі міндетті түрде жаңа ән үйренгеннен кейін үйіне алып баратын. Үйіне алып барып, содан кейін маған: «Балам, сен дайындалып отыра бер» дейді де, өзі Райла тәтемізбен бірге кухняға кетіп қалады ас үйге. Содан мен әнімді айтып отырамын. Кейіннен дайында тамақ дайын болғанда тамақ ішеміз. Апамыздың лағманы керемет болатын. Содан тамағымыз ішіп, содан кейін үйге қайтатынмын. Сол кездері, енді осы кейінгі кездері Дәнеш ағаның қызы Гүлнар Рақышева айтады, сол кезде дейді, сені ана жаққа отырғызып қойып ән айтқызады да, бер жаққа келіп мамама мақтанып отыратын дейді. Әне, керемет ән айтады деп. Сондай деңгейде болдым мен, болған шығармын енді кезінде. Бірақ өкінішке орай, бірақ деп айттым ғой жаңа. Сол 92-ші жылы Дәнеш аға қайтыс болғаннан кейін мен университетке жұмысқа қабылдады. Мені университет бітіре салысымен. Содан мынау Шолақ Етек бастыққа үміттеніп, сол жаңағы лауазым болып кеттік қой. Правкомда істедім. Содан кейін өнер тәлім отау жетекшілік еттім. Одан деканның орынбасары болдым, декан болдым, магистратураға түстім, докторантураға түстім деген сияқты. Сонымен өзі уақыт өтіп кеткенін білмей қалдықты. Сондықтан да мен қазір керемет әншімін деп өтірік айта алмаймын. Мысалға Төлеутай серіктер тұрған кезде, Абылай қарымсыптар тұрған кезде, Бейбіт Мұсайыптар тұрған кезде, Мырзахмет ағамыз бар кезде, енді ол кісілердің жанында әншімін деп айтуға кішкене ұят. Адамда үшке бір ұяты болады ғой, сол жібермейді. Өйткен 92-ші жылдан бастап мен ән айтпадым десем де болады. Кейінгі кезде Ескелді ауданының азаматтарына мыңда бір рахмет айтқым келеді. Сол жерде дәстүрлі әнші болып кішкене біраз қызмет істеп жүрім. Сол үшін өзімді өзім қамшылап қазір біраз әндерді айтып жүрім. Баяқ әндерді есіме түсірем, сол сияқты. Бірақ енді Дәнеш ағаның өзінен үйренген әндер, мысалы «Сағындым ғой», «Туған жер», содан кейін жаңағы «Аққулар қош болыңдар» деген сияқты. Көп әнді, көп ән сол 40-қа жуық әндерді үйренген болатынмын.
Бәрекелді. Ал енді халыққа келесі қандай туындысын орындап бересіз? Халыққа деп айтып жатыр, сонда халығын айтып берейін. Енді мен өмірге келгендегі әкем бар, екінші әкем Дәнеш аға деп айтып жатам ғой. Сол өмірге келгендегі әкемнің үйренген әнім Желбір жекем болатын. Сол әнге де тоқтала кетейін. Халық әні сөзі де халықтыкі, бірақ та әкем менің әнге кішкене икемім бар екенін біліп, балам осы сөзді жаттап ал, осыны айт деп айтқан болатын. Сондықтан сол әкемнің үйреткен сөзімен айтып берейін, қабыл алыңыздар. Ағаларғай, өлің айтып бермесек, ағаларға бірсін тағып кетедай, балаларғай. Желбір жекен желіп жүргін жайлауда, біз бір бөкен ай. Желбір жекен желіп жүргін жайлауда, біз бір бөкен ай. Айт дегенде өлеңді ау, айт алмаймын тойға шапқан тордай, тайтандай мен ай. Айтпайын деп бір қиял, қойып едім ағалардың көңілін қайтармайын ай. Желбір жекен желіп жүргін жайлауда, біз бір бөкен ай. Желбір жекен желіп жүргін жайлауда, біз бір бөкен ай. Бәрекелді. Деген тамаша әні де. Және де мына Дәнеш ағамыздың ән айту, ән шығару стиліне бір көңіл бөліп кетсем деген ой келіп тұрды. Кейіннен ойлап жүремді өзім. Мысалға ән айтудың әр түрлі икемі бар, ыңғайы бар екенде. Мысалға композиторлар айтады, бір ақын сөз жазып алып келеді, соған ән шығарады. Кейбір композиторлар бірінші әуен шығарады да, сон кейін ақынға барады да, мен мынандай әуен шығардым, осыған сөз жазып бер деген ұсыныспен жаңағы сөз жазғызады. Енді Дәнеш ағаның бір ерекшелігі, менің ойлап отырғаным, мысалға ол кісі әнді сөзін жаттап, әбден бойына сіңіріп, ол сөзді жай ғана жаттап жүреді, ішінен айтып жүреді екен. Содан енді бір ай ма, бір жыл ма, мүмкін үш жыл ма, кім біледі, содан кейін барып әндер туады екен. Мысалға Мұқағали Мақатаевпен бірінші кездескен кезде Мұқағали Мақатаев өзінің кітабын берген екен да Дәнеш ағаға. Содан сол кітапты алып, алғаннан кейін бір 7-8 жылдан кейін ән шығарған ғой. Бірінші әнін, мысалға Аққулар қош болыңдар дегенде, сонда 7-8 жылдан кейін. Оған дейін ана кітапты оқыған, сөзін өлеңді әбден бойына сіңірген, солай деп айтады. Сон кейін тағы бір дәлел, өмірден жақындағына озды Қаден Бопаев деген ағамыз, Қаден Балапанұлы. Ол кісі негізінде математик, профессор, университетімізде жұмыс істеген, қаншама жыл жұмыс істеді. Сол кісі кейде өлең жазатын. Негізі Мұқағали Мақатаевтың жерлесі болғаннан кейін сол кісіні аға тұтатын. Сол кісіге арнап, Мұқағали Мақатаев қайтыс болғанына 13 жыл болған кезде ән шығарыпты, өлең шығарыпты Мұқағалиға арнау деп. Соны Дәнеш ағаға берген, ал енді Дәнеш аға сол өлеңді оқып, жаттап, жаңа бойына сіңіріп, енді арасында бір
6-7 жылдан кейін ән туған. Енді әге айтып жатады ғой, мына бұрынғы кісілердің шығарған әндері сапалы деп. Иә. Сапаның мәні осыда ма деп мүмкін ойлаймын да. Мен тағы бір Галия Ибрагим қыз деген мына абсолютный слух дейді ғой. Сол абсолютный слух. Ол кісі мына көшеде машина кетіп бара жатып сигнал береді ғой. Бап деп сигнал бергенде о, фадиез деп сүйтіп айтып отырады. Есту қабілеті керемет. Сол кісіге барып мен нота жазып беріңізші, Дәнеш ағаның әндерін айтайын, сіз нотаға түсіріңізші деп айттым. Ол кісі бірақ орыс тілді, орысша оқыған, орысша сөйлейді, жалпы орысша болып кеткен ғой. Әнді түсінбейді. Бірақ ана Дәнеш ағаның әнін айтып беріп отырмын ғой. Сонда керемет таң қалып отырды. Қандай керемет, не деген музыка, мынау индері қандай, мынау бас, мынау қосылған жерлері қандай. Оның үстіне бір әнде бір неше буын. Мысалға жаңағы кейбір әндерді айтамыз, бір ғана әуен сонымен ән бітіп қалады ғой. Ал ол кісіде басталады, содан кейін жалғасады, сонымен қатар қайырмасы да болады кей кезде. Сондай керемет ерекшеліктер бар да. Сонымен Дәнеш ағаның тағы бір қыры, ерекшелігі, әндіге деген сүйіспеншілігі солай шығар деп ойлаймын. Сондықтан енді сол Дәнеш ағаның Қаден ағамыздың сөзіне жазылған Мұқағалиға арнау деген әнін айтып берейін, айтып беруге тырысайын. Енді жаңа айттым ғой, мен ән айтпағалы көп болды, бірақ дегенмен де айтып беруге тырысайын. Балаусайда ұзатып қарлығашын, құш жолы мен іздеген ұлға ғайын. Қазағын не бүрсін қарарыс туған, қарышты ақылы мен қабыстырған. Мұқағалия жалдау бөгіп тұрып, өлеңменен өмірдей таныстырған. Өмір деген тірінің ойыны дау, мүшел уақыт өтіп тау тапсырғалы, мұқаңды да жер ана қойынын ау. Көз жұмған дол қара жер қатыраған, жыр аспаны быт-шыт боп шатынаған. Сағынады мұқаңдаусыздап жүрек, нәр алған шатын аудан шәшір аған. Нәр алған шатын аудан шәшір аған. Тамырлар даламда жүрексіздер сан қабыр бар. Пейлікен қазақтың маңдайын тар, жаратушы о баста бір тәңір бар. Ода тағдыр жазылған пешенеге, шыдап жырау пешене нешелерге. Әлі қоймай қазағым келе жатыр, өкініш пен қарауын кешелерге.
тарихтай тар кишидиг ана тил кудуретин эселеди урпактар мухандай өлмегемес олар өлсе қазағым қосөледі ол қыздары өлеңін жаттап алып шырқап жүр әуелетіп әнге салып әлі талай жырланар мұқағали құшақ жая қарсы алып бар шақалы салып бар шақалы Бәрекелді. Деген екен. Дәнеш Жақышев ағамыздың шығармашылық ерекшеліктерін айтып жатырсыз, ол кісінің қандай тұлға болғанын айтып жатырсыз. Енді деректерге сүйенсек, ол кісінің 100-ге жуық әні бар дейді. Ал сіз қаншалықты жиі насихаттап тұрасыз? Дәнеш ағаны насихаттайтын Алматыда Нұржан Жанпейісов деген шәкірті бар. Енді сол Нұржаннан артық ешкім насихатты жүрген жоқ шығар деп ойлаймын. Керемет әндерін орындайды, Әсет атамыздың да әндерін орындайды. Жалпы Дәнеш ағамызда қандай репертуарында қандай ән бар, соны 100 болмаса да сол 99-да 9%-ын Нұржан жаттап алған шығар деп ойлаймын. Сондықтан негізгі дәріптеп жүрген Нұржан. Содан кейін енді біздің филармонияда әншілеріміз бар, баған айтып өттім. Қазір саз колледжінде Дәнеш ағаның мектебі бар, Абылай Қармысы бағамыз басқарып отырған. Сол жерде сол жердің жаңағы колледжінің директоры де әннен сабақ береді. Ол кісі де Дәнеш ағадан әндер үйренген, әндерін дәріптеп жүр. Ол кісілер енді сол жағынан дәріптейді. Ал мен Дәнеш ағаны басқа жағынан дәріптеймін. Өйткені өзім бір кереметтей әнші болмасам да әншілерді жинап, балаларға ән үйретіп, мысалға университетте 2 жылда бір рет Дәнеш ағаның әндерінен конкурс өткізетінмін. Кейінгі кезден бір 4-5 жыл тоқтап қалды, өйткені пандемия болды, тағы да сондай жағдайлар. Өзім докторантураға түстім, сонымен біраз тоқтап қалды. Ал бұрын 2 жылда бір рет Дәнеш ағаның әндерінен конкурс ұйымдастырам. Ол кезде бүткіл жаңағы университеттерден, колледждерден, мектептерден әншілерді, ән айтатын балаларды жинап, сол арқылы. Содан кейін қалаға Дәнеш ағаның әндерінен сол 2 жылда бір рет конкурс ұйымдастырып, соның жеңімпаздарының күшімен концерт өткізетінмін. 2 жылда бір рет өткізем, ол енді үлкен дәріптеу шығар деп ойлаймын. Өйткені менен басқа ешкім өйтіп концерт өткізіп, Дәнеш ағаның репертуарын жан жаққа шәкірттерге үйретіп дайындап жатқан жоқ. Мысалға колледжде келген балаларды дайындайды, филармонияда ән айту арқылы дәріптейді. Ал менікінің ерекшелігі сол ауылдағыларға дәріптеп жатырмын да. Сонда ерекшелігінде. Иә, нағыз талант ауылдан шығады дегенге саяды, иә? Мүмкін. Тіпті кім біледі, сол әннен кішкене болса да бойына бір жақсы әнді сіңірген адам ол колледжге келіп түсуі мүмкін ғой. Консерваторияға түсуі мүмкін. Мысалға мен анда-санда ауылға барып ән айтып жүреміз. Өзімнің ауылыма бар, мен анда-санда емес, барған сайын ән айтамыз ғой. Қазір осыдан 3-4 жыл бұрын Нұржан Темешұлы деген бала колледжде оқып жүрмін, әндер айтамын Дәнеш ағаның дейді, таңғалып қалдым. Өй, сен қалай? Мен бұрын сізден ән естігенмін, содан әнге кішкене құмарттым дейді. Ал сол бала бүгін Нұржан Жанпейісовтің шәкірті. Алматыда кәдімгідей дәріс алып жатыр. Сондықтан да жаңағы сіздің тура сөзіңіздің жаны бар, ауылдан ақырындап, сонау консерваторияға дейін көтеріліп жатады. Бәрекелді, Серік Болмырза. Енді біз сізді осы өнерге баулыған, алғаш ән айтуды үйреткен Дәнеш Жақышев Мырзаға бірнеше хабарымызды арнадық. Біздегі мақсат сол,
Ол кісінің көзін көрген сіздей жандар барды. Сазды, әндерін, ерекше естеліктерін халыққа жеткізу, насихаттау. Осы мақсатта өз үлесіңізді қосып, арнайы студиямызға келіп, уақыт бөліп жатқаныңызға алғысымыз шексіз. Тек жақсы күндерді жолығайық. Рахмет, Айналай. Қымбатты көрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек келесі кездескенше шаңырақтарыңыздан қазақтың әні мен күйі үзілмесін.